Ассалаумағалейкум, достар! Қалайсыздар? Міне, бүгін бізде Лилияға набор ашық. Міне, спонсор бала осы бүкілімізге енді. И ертең кеш, ертең азанда или ертең обедте біз кәдімгідей влог түсіреміз. Ебать, влог болады енді. Неткен влог? Өйткені мен, короче, інімнің, ей, досымның, короче, донат салған, ағасы донат салып берген. Енді күніге мынандай жерден алады ғой. Сейчас. Мынандай жерден алады, ертең осыны ма алады, осыны, Линаны алады, короче, екеуінің біреуін алады. И соны алған кезде джекпот айналдырамыз или бір бәле істейміз. Короче, менімен ойнайтын болсаңыздар, маған да просто, ей, заявка тастаңыздар, келе беріңіздер любой жақтан. Міне, осы енді айтпақшыдай, күшті жаңалық. Кеше ғана мастерге жетті, бүгін ғана мастерге жеттім, бірақ алты денеге түсіп тастайды. Мен оғайдың көремін енді ойы. Ертең 12-де болса, бұл ойнайық, бәріңізді шақырамын. И істеймін, көреміз, алдағы уақытта ашатын шығармын. Инстаграмнан ашамын или көремін. Мен Тиктокта ашылмайды. 12 жас жоқ дейді, бірақ мен 12-ден, бірақ ашылмайды. Білмеймін, бірақ болады. Ал, достар, осы светіме оценка беріп и видео лайк басасыздар, маған тіркеліп кетіңіздер. Бірақ мен 100 000, ой, 100 000 деп, 100 подписчикке жетейін. Көремін, бір бәле ештеңе істемеймін, бірақ 100 подписчикке жетейінші, сол маған арман. Короче, достар, сау болыңыздар. Осымен бүгін бізде видео аяқталды. Ертең влог түсіремін, сол кезде кіріп кетіңіздер, көріңіздер. Тиктоктан шығар или Ютубтан да шығады, көремін.